Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Алмат Хамид, сауда аудармашы Айгүл Жұмашқызы алдымен аңдатпа. Сақтансаң сақтайды, облыс аумағында су тасқынның алдын алу, көктем 2020 оқу жаттығы жүріп жатыр. Ауадан ақша жасайтындар көбейді, онлайн алаяқтар ересектерді былай қойып, балаларға ауыз сала бастады. Жедел іздестіру шаралары нәтижесінде 24 жастағы Талдықорған қаласының тұрғыны ұсталды. Шынықсаң шымыр боласың. Райымбек ауданында шаңғыдан облыстық чемпионат өтті. 100-ден аса спортшы бақ пен бап жарыстырды. Райымбек ауданында 30-40% шаңғымен айлансады. Дене шынықтыру және спорт бойынша сыныптан тыс сабақтарды жүргізген үшін мұғалімдерге қосымша ақы берілуі мүмкін. Сонымен қатар халықпен жұмыс істейтін спорт нұсқаушылары штаттық бірліктермен қамтамасыз етілмек. Бұл туралы мәдениет және спорт министрі Ақтоты Райымқұлова мәлімдеді. Мұндай бастамалар бұқаралық спортты дамытудың 2020-2025 жылдарға арналған кешенді жоспарының негізінде әзірленіп отыр. Мұнымен қоса оқушылар арасында дене шынықтыру мен спорттық насихаттау арқылы спорттық жарыстар санының артуы шаралары жүзеге асырылмақ. Себебі елімізде мектеп жасында спортпен айналысатын оқушылар саны 60%-ға жетпейді. Ал студенттердің 31% ғана дене шынықтырумен және спортпен айналысады. Жаппай халықты спортпен айналысу белсенділігі 2014 жылдан бері 5%-ға ғана өскен. Сол үшін министрлік бірқатар мәселелерді шешуді басшылыққа алып отыр. Білім берудің барлық деңгейлерінде, дене тәрбиесі сабақтарында ұлттық спорт түрлері бойынша міндетті компонентті енгізу. Дене шынықтыру және спорт бойынша сыныптан тыс сабақтарды жүргізген үшін мұғалімдерге қосымша ақы енгізу. Халықпен жұмыс істеу үшін спорт нұсқаушыларын штаттық бірліктермен қамтамасыз ету. Спорттық медицина және бейімделген дене шынықтыру саласында маманды дайырлау және біліктілігін арттыру үшін жағдай жасау. Алдағы 2 жылда өңірде 8000-нен аса адамды жұмыспен қамту көзделген. 4040-ы кәсіптік оқытуға жіберіледі. Тағы 788-ине бизнес идеяларын іске асыруға грант беріледі. Әлеуметтің әлеуетін көтеруге бағытталған шаралар мемлекеттік еңбек бағдарламасы шеңберінде жүзеге асады. Бүгін бастаманы өңірде жүргізу барысы арнайы комиссияның кезекті отырысында талқыланды. Облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов селекторлық жиын өткізіп, текелі Ақсу Алакөл Сарқан ауданының жоспарларын тыңдады. Бағдарламаның бірінші бағыты бойынша жыл басынан осы үш ауданға 75 адам қысқа мерзімді оқытуға жіберілген. Олар 2 айдың ішінде машинист, автогрейдер сынды техникалық мамандықты меңгеріп шығады. Кейін Ситик Контракшн жол құрылыс компаниясына жұмысқа тартылады. Айта кетсек, 1 наурыздан бастап тағы 100 адам қосымша оқуға жіберіледі. Мемлекеттік білім беру тапсырысы бойынша жыл сайын 1535 мамандарды оқыту үшін 308 400 000 теңге қарастырылған. Аудандық қалалық комиссияның шешімен әр белді мекенде техникалық және кәсіптік білім бар кадрлар даярлау үміткерлер тізімін қалыптастыру бойынша 20 мобильдік топ құрылған. Оқу орындары 77 мамандық құрылыс, машина, технология және жабдықтау, техникалық, педагогикалық, заңгерлік, экономикалық және медициналық бағыттарда кәсіптік білім беруде. Этносаралық келісімді нығайту. Дәл осындай мақсатпен Талдықорғанда облысты Қазақстан Халықтар Ассамблеясы жанындағы журналистер мен сарапшылар клубының отырысы өтті. Жиынға қалалық және өңірлік бақ өкілдері қатысты. Журналистер клубтың 2020 жылға арналған жоспарлары мен міндеттеріне тоқталып, осы уақытқа дейінгі нәтижелерін саралады. Сонымен қатар жұмыс сапасын жақсарту бойынша маңызды ұсыныстарын айтты. Мәселен, биыл этномәдени бірлестік төрағаларын сарапшы қатарына енгізу арқылы клуб құрамын кеңейту жоспарланған. Дәстүр бойынша кездесу барысында этножурналистикаға қатысты көптеген түйткілдер талқыланды. Айта кетейік, биыл облыстық жетекші журналистер мен сарапшылар клубының құрылғанына 10 жыл толады. Оның құрамына қалалық, аудандық және өңірлік бұқаралық ақпарат құралдарында қызмет ететін 28 журналист кіреді.
Задача клуба. Клубтың, ондағы журналистердің міндеті бейбітшілікті, тұрақтылық пен ұлтаралық келісімді насихаттау. Олардың бұл тұрғыда үлкен мүмкіндіктері бар. Себебі журналистер қоғамдық пікірді қалыптастыратын шығармашылық адамдар. Олар қалам мен микрофон арқылы адамдардың санасы мен жүрегіне әсер ете алады. Сондықтан бақ өкілдеріне бұл тұрғыда үлкен жауапкершілік жүктелді деп ойлаймын. Біз де бұл мәселеге өз үлесімізді қосуға тырысамыз. Ауадан ақша жасайтындар көбейді. Талдықорғанда әлеуметтік желіден фейк аккаунт ашып, жасөспірімдерден ақша талап ету дерегі тіркелді. Қалалық мектептердің біріндегі оқушыдан бейтаныс біреу сыныптасы екеуінен 20 мың теңге талап етеді. Егер де белгіленген соманы әкелмеген жағдайда өзін және жақындарына зиян келтіреміз деп қорқытқан. Оқиға 12 ақпанда тіркеліпті. Мамандардың айтуынша, жеткіншектерден ақша талап еткен азамат әлеуметтік парақшасынан өшіріп тастаған. Қазір осыған байланысты қалалық полиция басқармасында іс қозғалып, тергеу жүргізілуде. Жас буынды бопсалаған азамат іздестіріліп жатыр. Ал тәртіп сақшылары бұл жағдайда ескере отырып, ата-аналар балаларын бақылауға алуды қаперге салды. Сонымен қатар шаһарда осыған ұқсас жағдайлар болса, бірден құқық қорғау органдарына шағым түсіруге шақырды. Жедел іздестіру шаралары нәтижесінде 24 жастағы Талдықорған қаласының тұрғыны ұсталды. Күдікті азамат қазіргі таңда уақытша ұстау абақтысына оқшауланды. Аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 200-ші бабы 1-ші бөлігі бойынша тергеу жүргізілуде. Облыста жол жүру ережесін бұзған 200-ден аса адам жауапкершілікке тартылды. Оның дені жаяу жүргіншілердің тиісті жерден өтпеуі мен көлік жүргізушілерінің жол талабын сақтамауынан тіркелген. Бұл туралы облыстық полиция департаментінің қызметкерлері мәлім деп отыр. Олардың айтуынша, қазір республикада жаяу жүргіншінің қатысуымен орын алатын жол көлік оқиғасының алдын алу шарасы жүргізіліп жатыр. Жол ережесін бұзғандарға айыппұл салынып, әкімшілік жауапкершілікке тартылуда. Айта кетейік, облыста жыл басынан бері тиісті емес жерлерден жолды кесіп өткен 2100 жаяу жүргінші анықталған. Көктемнің келуіне бір аптадан аз уақыт қалды. Күн райы да жылып келеді. Қар еріп, су басу қаупі жоғары. Өткен жылдармен салыстырғанда биыл облыс аумағында алдын алу жұмыстары қарқынды. Әр аудан қалада көктем 2020 оқу жаттығулары өтіп жатыр. Алматы облысы аумағында көктемгі су басу қаупі бар деген 40 учаске анықталған. Өңірлік әкімдік пен төтенше жағдайлар мамандары табиғи апатқа дайын. Себебі әр ауданда қауіпті деген учаскелерде алдын алу жұмыстары жүріп жатыр. Егер де жергілікті ауылдарды алсақ, ол Қарасай ауданда Райымбек ауылымыз бар. Алакүлде ол Қамыс қала, Екпенді ауылы бар. Талғардың Талғар қаласы өзі бар. Тұзды басау ауылы бар. Және әлі Жамбыл соң ең бірінші содан күтудеміз. Осындай қауіпті аймақтарымызда. Маңызды шара әлі ауданда да өтті. Аудан әкімі төтенше жағдай бола қалса, оған жұмылдыратын салалар мен техника дайындығын тексерді. Себебі апат ауқымы үлкен болса, барлық қызметтер дайын болуы шарт. Десе де, әлі ауданда биыл бір ғана учаске анықталған. Ол Қарасай ауданы мен шекаралас жердегі 4 саяжай. Тұрғындар қауіпсіздігі үшін бұл жерде ауыл ортасынан өтіп жатқан кішігірім арықтың арнасын кеңітіп, тереңдету жұмыстары жүріп жатыр. Бұл бағыттағы жұмыстарға аудан бюджетінен қомақты қаржы бөлінген. Тау жақтан су келсе, о жақта бізде қауіп бар, сол үйлерді су басу. Соған байланысты біз жергілікті бюджетте биылғы жылы мына осындай жаңа төтенше жағдай болмау, оның алдын алу мәселе бойынша 84 миллион қаражат біз биылғы жылы қарастырды резервімізде. Соның бүгінгі күні 10 миллионнан астам жаңағы қаражатты біз игердік. Оның ішінде бүгінгі күні айтып жатқаны, мына Жармұхамет пен Қошмаметтің жанындағы жаңағы саяжайларға 5 миллион 700 мың ақша бөлінді. Сол жұмыстарды біз бастап атқарылып, ертең күні жаңағы су тасқыны болған кезде үйлерді жаңағы су басып кетпесін деген мақсатпен жасалған жұмыстар. Іледегі ауқымды жаттығуда адамдарды эвакуациялау пысықталды. Оларды жатын жабдықтармен және ыстық тамақпен қамтамасыз ету мүмкіндіктері іс жүзінде көрсетілді. Жалпы іледе басқару органдары, азаматтық қорғау қызметтері және авариялық құтқару бөлімдері көктемгі кезеңде төтенше жағдайларды жою, алдын алу бойынша іс-қимылдарға дайындығын көрсетті. Оқу жаттығу барысында эвакуациялық
жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Сіздер жаңа өздеріңіз көргендей, 42-ші мектепте эвакуациялық орын жататын орын дайындап қойдық. Осында мектепте ыстық тамақпен қамтамасыз еттік. Қазіргі таңда жаттығу барысында 60 адамдай, 60-70 адамдай эвакуация жасап, соларға ыстық тамағын жататын орындарын бәрін даярлап дайындап қойдық. Мұндай жаттығулар облыстағы әр ауданында жоспарлы түрде өтіп жатыр. Осы уақытқа дейін саладағылармен 30-дан аса жаттығу өткен. Ал ақпанның 26-сы күні негізгі көктем 2020 оқу жаттығуы Талдықорғанда өтпек. Алмат Хамит, Абзал Нүсіп, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы, Іле ауданынан. Шартарапқа шолу жасайық. Бразилияда әйгілі самба бие мектептерінің карнавалдық шеруі басталды. Ал Индонезияда су тасқыны 8 оқушының өмірін жалмады. Жахан жаңалықтарын көрейік. Бразилияда самбо би мектептерінің дәстүрлі карнавалдық шерулері басталды. Бұл маусымға шахар көшелерінен 7 миллиондай адам шығады деп күтілуде. Осы орайда кейбір көшелер жабылып, полицейлер бақылауды күшейтеді. Жалпы қала орталығы самбо драмалаңында түрлі түсті костюм киген бишілер даңғыра үнімен мың бұралып шықты. Жалпы 26 ақпанға дейін жалғасатын шеруде қатысушылар өнер көрсетеді. Олардың биіне әділқазылар баға беріп, соңында жеңімпазды анықтайды. Индонезияда 8 оқушыны су ағызып кетті. Су тасқынан тағы 2 бала ізім ғайып жоғалған. Оқиға Ябаралының оңтүстігінде болған. Ауа райының қолайсыздығына қарамастан 250-ден аса оқушы өзенге демалуға аттанған. Сөйтіп нөсер кесірінен өзендегі су деңгейі көтеріліп, балаларды ағызып әкеткен. Қазір жоғалып кеткен оқушыларды іздестіру шаралары жүріп жатыр. Канадада ірі жол көлік апаты болды. Салдарына 200 көлік бір-бірімен соқтығысып, 2 адам қаза тапты. Тағы 70-ден астам жолаушы жарақат алған. Алдын ала мәлімет бойынша Квебек штатындағы тас жолда кенеттен бораннан жол көрінбей, көліктер бір-біріне соқтығысқан. Олардың арасында жанармай тиген жүк көлігі мен оқушылар автобусы да бар. Бірақ балалар жапа шекпеген. Куәгерлер апаттың ауқымдылығы соншалық, оның 2 шақырымдай жерге созылғанын айтады. Топтаманы ғаламтар ақпараттарымен дайындаған Елдана Серікбайқызы, Жетісу телеарнасы. Жақсылық істеп жарысайық. Кеген ауылында еріктілердің ұйымдастыруымен осындай акция өтті. Акцияда қатысушылар жалғыз баста қарияларға барды. Үй шаруасына көмектесіп, азық-түлік апарды. Осылайша ардагерлеріне құрмет көрсетіп, мейірімге бөледі. Нағия жей үшін бүгін ерекше күн. Еріктілердің келуімен үйі абыр-сабыр болып жай күнгі тыныштығын жоғалтқан. Бірі сөрелердегі шаңды сүртсе, бірі үй сыпырып жүр. Басқасы маңайдағы қарды көреді. Акция аясында дәрігерлер де келіп қал жағдайын білді. Мейірімге бөлінген апа қобалжыды ма, әйтеуір қанғысы ма жоғары болды. Апа, сіздің давлениеңіз бүгін 160-80 болып тұр. Ертең таңертеңге анализ тапсырып, ем қабылдаймын. 70 талқымдаған Нағия Әлғожаева 15 жыл бұрын жолдасынан айырылып, сонан бері жалғыздың күйін кешіп келеді. Қазірде әл-ауқаты кетіп, үй шаруасын өзі істей алмайды. Еріктілерді бастап келген аймақ әкімі де керек жарақтарын сұрап, бұзылған үй шатырын жөндеп беруге уәде етті. Ақыра жастарынан және мектеп жастарынан қалған жастар тобы үнемі осылай көрсетіп тұрамыз, көмегімізді аямаймыз. Бүгінгі келіп отырмыз, мысалы отын жарып, қарын күреп, яғни бұл мен қолған өзімнің қолымнан келетін іс болғандықтан, яғни осындай көмекке зәру кісілерге өз көмегімді осылай тигізсем деген ойдамын. Жалпы ауданда 200-ге тарта ерікті бар. Олар бірнеше жобаны жүзеге асырады. Яғни әлеуметтік осал топтарға, көпбалалы жанұяларға, мүгедек жандарға әрдайым қайырымдылық жасап, оларға қолдау білдіріп келеді. Еріктілер ол жаны таза адамдар, олар еліміздің шынайы патриоты. Азаматтық ұстанымдар арқылы мемлекетіміз дами түседі. 2020 жылы еріктілер жылы аясында біз бірнеше жобаны қолға аламыз. Ерікті жастардың ұйымдастыруымен түрлі әлеуметтік іс-шаралар жүзеге асырылады. Оқыту курстарын ұйымдастырамыз. Сонымен қатар еріктілер жылының жаңағы 7 бағыты бар. 7 бағыты бойынша жұмыстар жүзеге асырылады. Жалпы кеген аудандық еріктілер жасағы жыл бойы 70-ке тарта іс-шараны өткізуді жоспарлауда. Алдағы буыннан құралған аймақтағы волонтерлар көпбалалы отбасыларға баспана сыйлауды көздеп отыр. Әмина Құдайберген, Аманжол Жүнкешев, Жетісу арнасы. Табиғатты аялау әрбір адамның борышы. Қалалық номері 17-ші орта мектепте экологиялық өмірдің соғып тұрған жүрегі тақырыбында музыкалық әдеби сазды қойылым қойылды. Кеш аясында ата-аналар мен оқушылар арасында байқау ұйымдастырылды. Аталған шараға ардагер ұстаздар мен оқушылар қатысты.
Балжан Ақпаева 11-ші сынып оқушысы, қалалық номері 17-ші орта мектепте оқиды. Жетісу өңіріндегі белгісі жерлер жайында зерттеу жұмыстарын жүргізген. Ол осы жұмысымен республикалық дарын ғылыми жобасына қатысып, 3-ші орынды иеленіпті. Алтын белгіден үміткер қыз бұл менің табиғатты қорғауға, оның киелі жерлерін жастар жадында жаңғыртуға бағытталған алғашқы еңбегім дейді. Яғни бұл тақырыпта мен табиғатты қорғау, өзіміздің жетісу жерлеріміздегі киелі жерлердің аңызын, тарихын ұмытпау туралы жастарға сондай үгіттеу жүргізген болатын. Еңбегім жарты жылда зерттелген болатын, яғни жарты жылда осы аңыздарды, кітапханалардан аңыздар зерттеліп, өзімнің ғылыми жетекшіммен әңгімелесіп, әдебиет мұғалімдерімен әңгімелесіп, сөйлесіп осы жұмысты зерттеген болатын. Жер адам, қадірімді біл адам. Ата-баба дәстүрі ұрпақ аманат бағдарламасы аясында ұйымдастырылған байқауға 200-ге жуық оқушы қатысып отыр. Олар табиғат бейнесінде би билеп, өміршең өлеңдер оқыды. Сондай-ақ табиғатта болып жатқан су от апаттарын сахналық қойылым арқылы көпшілік назарына ұсынды. Басты мақсат экология және қоршаған ортаны қорғау мәселелерінде жас ұрпақты туған жерін сүюге баулу. Іс-шара аясында мектебіміздің ғылыми жұмыстармен айналысатын осы тақырыпта табиғат аясында табиғатты қорғау, табиғатымыздың байлығы, жетісу жеріміздің талай сыры ашылмаған жерлер туралы ой бөлісті оқушыларымыз ата-аналарды белсенділік танытты. Ұжымның белсенділігінің арқасында біз осында өзіміз бір жыл ғана еңбек жұмыс емес, бұл жерде экологиялық отрядтар, ұйымдардың да жұмыстары көрініс тапты. Себебі біздің мектебімізде жас экологтар, жас натуралистер, жас ғалымдар клубы жұмыс жасайды. Сол жұмыстар мен оқушылар бүгін таныстырды. Мектебішілік ұйымдастырылған байқауды әділ қазылар алқасы оң бағалады. Оқушылардың өнеріне ардагер ұстаздар жоғары баға беріп, алғыстарын білдірді. Медет Жұмабай, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Өнер иесіне құрмет. Талдықорғанда Сүйінбай атындағы облыстық филармониясы эстрада үрлемелі аспаптар оркестрінің әншісі Дмитрий Мыцыктың шығармашылық кеші өтті. Концерт кеш иесінің 40 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылды. С песней по жизни атты концерттік шарада әншінің шығармалары жұрт назарына ұсынылды. Аспаптар оркестрінің сүйемелдеуімен қазақ, орыс тілдерінде эстрадалық әндер орындалып, өзге де өнер ұжымы кештің көркін қыздырды. Ал Алтынай Солнышко би ансамблі биден шашу шашты. Айта кетейік, Дмитрий Мыцык 1979 жылы Өскемен қаласында дүниеге келген. 2000 жылы облыс орталығындағы Ханабек Байсейітов атындағы музыка колледжінің үрлемелі аспаптар бөлімін оркестр ансамблі әртісі мамандығы бойынша тәмамдай. Кәсіби музыка маманы 2007 жылдан бері Сүйінбай атындағы облыстық филармониясының эстрада үрлемелі аспаптар оркестрінде қызмет етеді. Баритон, тромбон сынды үрлемелі аспаптарында ойнаумен қатар Дмитрий әншілік өнерімен де танылып жүрген өнер иесі. Синоптиктер ақпары, осы аптада елдің кейбір аймағында күн күрт суы мүмкін. Бірнеше өңірде боран соғып, тұман түседі. Қазгидромет өкілдерінің мәліметінше Ақтөбе, Батыс және солтүстік Қазақстан облыстарында көктайғақ бұрқасын жел соғады. Нұрсұлтан қаласында көктайғақ болады деп болжанып отыр. Ал Алматы облысында керісінше күрт күн жылынып кетіп, ауа температурасы плюс 10 градусқа дейін көтерілмек. Талғар ауданында бақ өкілдері, блогерлер, өңірлік коммуникация қызметкерлерінің басын қосқан қысқы ойын түрлерінен фестиваль өтті. Шара облыстағы отандық және алыс жақын шетелдерден көп келетін ойқарағай кешенінде ұйымдастырылды. Бұл аймақ тұмса табиғатымен қысқы жазғы спорт бағыттары бар танымал туристік нысан. Алатау баурайында пресс-турға тілшімізде қатысып қайтты. Блогтурға қатысушылар арқан түсіндегі кедергілермен жүріп өтіп, ми батыл интеллектуалдық пікірталастар ұйымдастырып, әлеуметтік желедегі пиар міндеттер жайлы семинар, тренингтер өткізді. Жалпы шара қысқы спорт түрлерін дамытуға арналды. Бұл тұрғыда ойқарағай кешені таптырмас мекен. Өңір тұрғындар үшін ғана емес, еліміздің туризмін дамытуда да алар орны ерек. Эмоции просто завораживающие. Жерден 6 метр биіктікке арқаммен жүріп өттік. Бұл адреналин болды. Сезімімді сөзбен айтып жеткізе алмаймын. Қарсыластар да осал болмады. Ой қарағайдың табиғаты да керемет. Шара жоғары деңгейде өтіп жатыр. Блог турға қатысқаныма қуаныштымын.
Таушан аймағына жыл сайын елімізден ғана емес, алыс жақын шетелдерден мыңдаған турист ағылып келеді. Бұл спорт түрі Ойқарағайда жақсы дамыған. Фестиваль аясында тартысты шаңғы жарыстары да өтті. Қатысушылар бой шынықтырып, саф ауада ой сергітті. Облыстық Жетісу медиа мекемесінің ұйытқы болуымен қолға алынған жоба екі күнге жалғасты. Жалпы Жетісу Winter Media спорттық шарасы ішкі туризмді дамытуды, нысандарды елге танытуды көздейді. Талғалар ауданында да осындай туристер келу үшін осындай блогтарды ұйымдастырғанбыз. Өйткені бәріміз білеміз, қазіргі заманғы ағымда блогерлердің әл-ауқаты кеңейіп келеді. Оларды тек қана Қазақстанда ғана емес, шетелдің адамдарды көргендіктен біз осы шетелдің азаматтары көреді деген үмітпен осында туризмді дамытумен айналысып жатырмыз. Сонымен қатар арнайы топ аудандағы бірнеше нысанды аралады. Мүмкіндігі шектеулі азаматтарға арналған 16 орталығына да барды. Ондағы емделушілермен тілдесіп, қолөнер бұйымдары қойылған көрмені тамашалады. Кездесу еңбек шаруа қожалығына экскурсиямен жалғасты. Жылыжайда 1 гектар алқапқа құлпынай өсірілген. Қатысушылар күтіп баптау технологиясымен танысты. Бәрі автоматтылған. Осындай бір последний технологиямен жасалған теплицаны бірі деп ойлаймын. Осы қазір, осы жылы осы құлпынайды шығарып, осы сортымен шығарамыз деп алдымызға мақсат қойып отырмыз. Алматы облысының магазиндерінде осы біздің өзіміздің адамдарымызды сатамыз. Жалпы Талғар туризмі түлеген аймақ. Бұл салада бүгінгі күнде 28 нысан жұмыс істеп тұр. Жыл сайын 9 мыңға тарта келушіні қабылдайды. Алда ауданда тағы да бір туристік нысан іске қосылады деп жоспарлануда. Амина Құдайберген, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Талдықорғанда индер хоккейден Қазақстан чемпионатының екінші туры өтіп жатыр. Жарысқа еліміздің әр аймағынан 25 команда келген. Олар ерлер мен жасөспірімдер және қыздар ұжымы болып, өзара бірнеше топтарға бөлінген. Бұл сында Алматы облысының хоккейшілері үздік өнерімен танылуда. Әсіресе ерлер командалары қарсыластарын кезегімен ойсырата жеңіп, көш басына шықты. Жерлестеріміз үшін біріншіліктегі басты бәсекелесі Қызылорданың Қайсары болатын. Жетісулық жігіттер Сыр өңірінің өрендерімен екі рет ойнап, екеуінде де жеңіспен аяқтады. Сонымен қатар қыздарымыз да екінші тур қорытындысы бойынша топ бастап келеді. Бұл кезең ақпанның 26-сына аяқталады. Национальный сборная женский, мужские, юношеские. Бұл жарыста Қазақстанның ұлттық құрама командасы жасақталатын болады. Сондықтан барлық спортшылар жекелей шеберлігімен көзге түсуге тырысып жатыр. Сонымен қатар шеберлігін шыңдап, тәжірибелерін жетілдіре түседі. Райымбек ауданында шаңғыдан облыстық чемпионат өтті. Осымен 10-ші рет өткізіліп отырған Саржаз ауылындағы жарысқа өңірдің түкпір-түкпірінен 100-ден аса спортшы қатысқан. Сонымен қысқы спорт ойынында кім жеңіске жетті? Додаға куә болып қайтқан тілшіміз Амина Құдайберген тарқатсын. Жарыс алаңында сап түзеген шаңғышылар жас ерекшеліктеріне қарай 6 санатқа бөлінді. Олардың қатарында республикалық халықаралық додалардың жеңімпаздары, тіпті мемлекеттік қызметшілер, қарапайым тұрғындар да бар. Әсіресе қатысушылар ішінде 70 талқындаған ардагерлер де болды. Олар бәйге жолына алғашқы болып шығып, көш бастады. Зейнеткерлермен бірге жарыс көрігі де қыза түсті. Енді аздап шаңғымды дұрыс мойнамаған екен, шаңғым жүрмеді. Әйтсе, екінші орынға да таласуға болатын еді. Негізінде өзім 500-ден артық бірінші, екінші, үшінші жүлде грамоталарым мен дипломдарым бар. Ал 100-ден артық алтын күміс қола медальмен марапаттады. Спортта 60 жыл болдым. Сол осы уақытқа шейін 1978 жылдан бастап осы уақытқа шейін спортпен айналысып жарысып жатырмын. Екі күнге созылған сайыстың бірінші күнінде шаңғышылар жастарына қарай топтасып, жарысқа жеке-жеке түсті. Әйелдер 1,5, ал ерлер қауымы 3 шақырымды бағындырды. Жүздеген шаңғышының ішінен жүйрік шыққандары анықталды. Республикалық жарыстарда мен әрқашанда жүлделі орынға ие болғанмын. Және де 2 жылдай айналыспаған болатынмын. Және де енді бүгінгі күнде, я бүгінгі жарыста 1-ші орын алдым. Өте қуаныштымын. Мен өзім орман шаруашылығында жұмыс істеймін, жұмысқа да шаңғымен барам. Күніне 30-40 километрге дейін шаңғымен жүгірем. Біздің ауылымызда осы мен 10 рет өтіп жатыр, 10 ретте де мен 1-ші орын алдым.
енді мен ойлайым, республикалық жарысқа барғым келеді. Әлемдік чемпионаттарға қатысқым келеді үлкендер арасындағы. Келесі күні шаңғы додасы эстафетаға ауласы болған 14 команда қатысты. Жалпы командалық есепте Райымбектік топ жүлделі бірінші орынды иеленді. Ал жүлделі екінші орын Еңбекшіқазақ ауданынан келген спортшыларға бұйырса, келесі жүлдеге талғарлық шаңғышылар жайғасты. Жалпы шара өңірдегі шаңғы спортын дамытуды, жас буынды аталмыш өнерге тартуды, оларға қолдау білдіруді көздейді. Тартыс өте жақсы, тартыс өтті бүгін. Бүгін еркін жүгіріште болды. 6 ұлдар дистанциясы, 6 қыздар дистанциясы. Спортшылардың бәрі керемет, жақсы дайындықпен келген. Райымбек ауданда бір 30-40% шаңғымен айланысады. 5-6 ауданда спорт филиалдар жұмыс істейді. Әр филиалдарда 60-70-тен бала шұғылданады. Спорт жақсы дамып келатыр. Республикадан бізге қолдау тауып, база асып берсе қысқа. Екі күнге созылған тартысы дода соңында жарыс жеңімпаздары арнайы кубокпен алғыс хаттармен марапатталды. Әмина Құдайберген, Аманжол Жүнкешев, Еркін Тынымсейітов, Жетісу. Бүгінгі айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен эфирде қауышамыз. Аман сау болыңыздар.